Боинг ұшағының алғашқы жоспарлы ұшуы сәтті жүзеге асырылды. Әуе кемесі Шымкенттен Астанаға 1.5 сағат ішінде келіп жетті. Мамандардың айтуынша, заманауи әуе лайнерінің қолданысы экономикалық және экологиялық тұрғыдан да тиімді. Тиімді болатыны Боинг қазіргі қолданыстағы ең үнемді әуе қозғалтқыштарымен салыстырғанда 14%-ға керосинді аз тұтынады дейді мамандар. Қоршаған ортаға аса зиян тигізбейтіні де сондықтан еш қонбастан арақашықтықты 8 сағат ішінде бағындыруға да қабілетті. Әзірге Боинг ұшағының біреуі ұшырылып отыр. 5 лайнерді бағытқа қосатын күнде алыс емес. Заманауи әуе кемесінің қолданысы тарифке еш әсерін тигізбейді. Заманауи лайнер халықаралық әуе тасымалдаушылары қауымдастығының өкілдеріне де таныстырылды. Онда елдегі авиацияның дамуы мен оған қолбайлау болып жатқан факторларда ортаға салынды. Салаға жауаптылар өзгелермен салыстырғанда Қазақстанда керосин бағасының әлдеқайда қымбат екенін де жасырмады. Әуежайлардың шетелдік ұшақтарға отынды тиісті формулаға сай босатпайтыны да мәлім болды. Ал керосин мәселесін оңтайлы шешкен Скат авиакомпаниясы басшылығы үнемді әуе лайнерінің 6-ауын сатып алмақ. 115 миллион теңге тұратын ұшақ бізге жеңілдікпен берілді дейді олар. Предоставление льгот, предоставление скидок произведены, значит, в соответствии с контрактами. Вот. И я бы хотел отметить, что это является тоже определенной коммерческой тайной, потому что большинство лизинговых структур, лизинговых компаний стоят в очереди годами за лайнерами. Бұл заманауи әуе лайнерінің алғашқы жолаушылары. Жайлы салон, сапалы қызмет, крейсерлік жылдамдық. Бүгінгі тұтынушының талғамы жоғары. Мынау сәл сықырын естіп, бұлай бейжайлығын көрсетеді. Бұл жолы мұны бәрі емін еркін қуанып, әдемі лайнердің іші кең, бәрі жағдай жасалған. Сапар сәтті, көңілді болғандықтан жолаушылар Астанаға қалай жеткендерін де білмей қалды. Алғашқы жоспарлы рейсті атап өткен скаттықтар түрлі ұтыс ойындарын ұйымдастырып, жеңімпаздарға тарту таралғы жасады. Мақпал Арыспаева, Елдар Жүнісқанов, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.